Қазақстан 2025 жылға қарай дәрі-дәрмек экспортының үлесін 5 есеге арттыру мүмкін. Бүгін Астанада өткен фармацевтердің халықаралық форумында денсаулық сақтау министрлігінің өкілдері осылай деді. Дәл қазір 100-ге жуық өнім сыртқа сатылады екен. Енді инвестиция тарту арқылы өндірісті ұлғайту көзделуде. Ал позиция саны 500-ге дейін арта түседі. Біздің мақсат дәрі-дәрмек, медициналық құрал-жабдықтарды өндіретін хабқа айналу. Бұл процеске зертханалардың, университеттердің, тіпті студенттердің де қатысуы маңызды. Олармен тығыз қарым-қатынаста жұмыс жасаудамыз. Өзге орталықтарда осы іске тартылып, тиісті қолдау жасалады. Сол арқылы отандық өндірушілер өз өнімін көбейте түседі.